Үстіміздегі жылдың қазан айында Алматы қаласының 1000 жылдығына орай ұйымдастырған іс-шаралардың біріне Алатауды асып өтіп, Қырғызстан Жазушылар одағының бір топ өкілдері келді. Мен де сол кісілермен ілесе Сәбит Мұқановтың мемориалды музей үйіне келдім. Бірінші рет, әрине. Ал сізше Сәбит Мұқановтың мемориалды музей үйі қайда орналасқанын және өзге музейлерден несімен ерекшеленетінін білесіз бе? Білмесеңіз, бірге сапарлайық. Музей Сәбит Мұқанов музейінде 8000 экспонат болса, соның 4000 кітабы құрайды екен. 1965 жылы Дінмұхаммед Ахметұлы Сәбеңе алты баланың әкесісің, 6 бөлмелі үй берсем разы боласың ба деп, 2 отбасылық үйді сыйға тартқан. Қазір сол үй мемориалды музей. Мұражай 2 бөліктен тұрады. Сәбит атамыз бен Мәриям әжейдің жеке тұрмыстық заттары, арнайы тапсырыспен тіктірілген киімдері көз жауын алады. Жұмыс бөлмесі болса, қайнаған тіршілікті көз алдыңызға келеді. Том-том кітаптан тартып, сөздікке дейін жинақтап, арнайы картотеканы Сәбит атамыз өз қолымен реттеген. Қонақ бөлмесі шаңырақ иесі көңілінің кеңдігін айғақтап тұр. Ал мына мүсін бұл жайында музей қызметкерінің аузынан естейік. Музейіміздің ерекше экспонаттарының бірі қанттан жасалған барель. Бұның дәл осы тектес екінші нұсқасы болған, оны Мәриям апайға да арнаған. Бірақ Мәриям апайдікін бала-шағалары, немерелері апам тәтті деп жеп қойған екен. Бұл сыйлықты жетісулықтар Сәбит Мұқановтың 70 жылдық мерейтойында сыйға тартқан. Бұл экспонаттың салмағы 20 келіні құрайды. Қанттан кеуде мүсін, күріштен сурет. Естіп педіңіз? Иә, күріштен жасалған сурет. Оны Сыр өңірдің дихандары жазушының 80 жылдық мерейтойында музейге тарту еткен. Шоқан Уәлихановтың пышағы болса, музейдің төрінде тұр. Онан бөлек, Сәбеңнің балалық шағында тұрған үйінің макеті нағыз шебердің қолынан шыққан. Музейдің қалған бөлмелерінде жазушының әдебиет майталмандары мен алаш қайраткерлерімен түскен суреттері. Жас студент Сәбит Сәкен Сейфуллинмен бірге. Жамбыл жырау мен Сәбең де сыйласқан. 73 жылдық өмірінде Сәбең халық тарапынан да, билік тарапынан да ерекше құрметке ие болды. Оның басты айғағы өздеріңіз көріп тұрған бұл шаңырақты Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев сыйға берген екен. Ал мұнда жатқан аю терісін Шығыс Қазақстандық Шопан жігіт сыйға берген. Сол Шопанның аяғы ауыр әйелін осы аю жарып өлтіріпті. Кек қуған Шопан бұл аюды тауып алып терісін сылып Сәбеңе сыйлаған. Ондағы мақсаты: Сәбе, сіздің аяғыңыздың астында осы аю терісі жатсын, арасында теуіп-теуіп қоярсыз деген екен дейді. Біз де теуіп-теуіп қояйық. Міне, бұл шаңырақ талай естеліктердің куәсі болып жасап келеді. Сәбең жиған құнды кітаптар болса, ұрпақтан ұрпаққа аманат, мәңгілік мұра.